Армысыздар, бармысыздар, құрметті көрермендер, сіздер әдеттегідей қайырлы таң ақпараттық сазды бағдарламасымен біргесіздер. Күндеріңіз көркем болсын. Бүгінгі күн толағай табыстарға толы болғай. Ендеше бізден бірге сәтті күннің қойнауына төрлетіңіз ағайын. Ғалымдардың айтуынша жеміс-жидектерінің құрамында қант аз мөлшерде болады екен. Сондықтан да бұл өнім пайдалы деп есептеледі. Иә, жадыра, дұрыс айтасың. Қазір біз сол жеміс-жидектерді әдемілеп турап, дастарханға ұсыну қағидаларымен таныс боламыз. Бүгін біздер дейтін жемісті қалай дастарханға қоюға, соны әдем етіп көрсетеміз. Ең бірінші жемісті аламыз, қараймыз, қандай свежий ма, мына көк, жасыл, қызыл, көк дизайнға кескенде дизайн күшті болсын деп түр-түрінен аламыз. Ең бірінші алманы алып кесеміз ортасынан. Енді тағы бір бөлеміз. Бөлгесі мына ортасындағы семішкіні алып тастауға тырысамыз. Оны аздап кесеміз, мына сонда алма мына таза болады. Соң осындай болғасын біздер дейтін екі жағынан параллельно етіп кесе береміз. Осылай. Әдем етіп кесіп болғасын, ол дейтін осындай шығады. Сосын ол алманы кескесін, біздер осылай жайлап-жайлап қозғаймыз. Қозғағанда бізде осындай әдемі гүл болып шығады. Ол гүлді біздер осылай қоямыз. Алмұрт біздер дейтін бір жағынан кесеміз, чтобы дизайн бұл күшті, осылай кесеміз бір жағынан. Сосын кейін төмен жағын алып тастаймыз. Алма сияқты осылай кесеміз. Сосын ол алмұрт аламызды, мына кескен жерін жайлап осылай қозғаймыз. Сосын оны осылай қозғағасын, ол спираль сияқты әдемі көрінеді. Апельсинді ортасынан осылай кесеміз. Сосын дейтін бұрыш-бұрыштап осылай кесе береміз. Бір бұрышын аздап осылай кесеміз. Кескесін оны аламызды, мына бокалға былай қыстырамыз. Жемісті кес болғаннан кейін мынадай көрініс болады. Қазір сән әлемінде тюрбан үлгісі жоғары бағаланады. Сәнді тренд мезгіл таңдамайды. Бәрі де өз қолыңызда, ауа райына байланысты орамалыңызды түрліше өзгертуге болады. Жаздық, күздік, қыстық, немесе қазақша баламасы шалма деп. Иә, тюрбан ол қарапайым орамал, мойын орағыш немесе жайғана мата болады. Ең бастысы өзіңіздің ажарыңызды ашатын мата түрін таңдағаныңыз жөн. Тюрбан ол нәзік қыздардың тұрмыстық жағдайын таңдамайды. Мұндай үлгіні сіз де пайдалана аласыз. Дұрыс айтасың, Наурызбек, бір айтып кететін кеңес, таңдалған мата түсі бет әлпетіңізге, киген киіміңізге үйлесімді болу керек. Ендеше бірге тамашалайық. Лайықты киім кие білу адамның сырт келбетін ашып қана қоймай, сонымен қатар оның ішкі жан дүниесінен де хабар береді. Киіміне қарап қарсы алып, ақылына қарап шығарып салады, дейді дана халқымыз. Сән әлемінде өзіндік стилін қалыптастырған аруларымыз да жеткілікті. Ендеше көптеген аруымызға көрік беріп жүрген шалма бас киімі жайында толығырақ. Шалма бәрімізге белгілі аты тюрбан. Ол қазір сәнқой қыздар арасында кең етек алған бас киім. Шығыс қыздарының сән үлгісіндегі бас киім бүгінде көпшіліктің көңілінен шығып жүр. Шалманы жазда ыстық күннен, ал қыста жел мен суықтан қорғану үшін тағуға болады. Оны мойынға тағатын көлемді әшекелермен үйлестірген жөн. Егер тығыздығы сәйкес матаны пайдаланып, шалма тақсаңыз, бұл өте сәнді көрінеді. Шалманы немесе сол сияқты пилотканы тағып салтанатты кешке баруға болады. Мұндай сәнді бас киім арулардың биязылығы мен биік талғамын айқындай түседі. Сән әлеміндегі стильдер қанша ауысса да, шалмалар көп деген коллекциялар мен көрсетілімдерде әлі күнге дейін қолданылып келеді. Сонымен қатар, шалма өзінің шаш үлгісіне көңілі толмайтын қыз-келіншектер үшін таптырмас әмбебап бұйым. Қолының ебі бар кез келген адам шалманы өзіне ұнайтын матадан тігіп ала алады. Құрметті телекөрермендер, ТДК 42 арнасының қайырлы таң бағдарламасы ұсынған пайдалы кеңестер айдарына келіп жеттік. Ендеше қажет кеңестерді түртіп отырайық. Күнде
күнделікті пайдаланатын жармаларды немесе құмшекерді қалай сақтау керек? Әрине, дүкенде оларды целлофан дорбаға салып береді, бірақ оның аузы оңайлықпен ашыла қоймайды. Дорбаны кейде жыртып алатынымыз да бар. Сондықтан азық-түлікті көбіне шыны ыдысқа немесе арнайы табақтарға салып қойғанда жөн көреміз. Алайда шыны сынып, ал табаққа салынған күріш төгіліп жатады. Кейін оларды жинап, әбігерге түсеміз. Мұндай жағдайдан құтылу үшін бос бөтелкені қолдануға болады. Бөтелкенің басын кесіп алып, дорбаға кегізіңіз де, қақпағын жауып қойыңыз. Сонда ыдысыңыз да сынбайтын болады, және оны қолдану да ыңғайлы болмақ. Наурызбек, айтшы, сен мінезің қандай? Қыңыр қырсықсың ба, әлде қойдан момын жуасың ба? Соны айтшы бізге. Ой, жадыра, сенде сұрадың ау. Мен бір беткеймін, айтқанымнан қайтпаймын. Күткенде мүлдем жақтырмаймын, және мен шыдамсызбын. Солай де, Наурызбек. Онда біздің келесі бейне сюжетіміз сен сияқты шыдамсыз мінезділер туралы болмақ. Қызықты ақпарат тамашалайық. Адамның жалқау, қатал немесе мейірімді болуы қан тобына байланысты дейді мамандар. Мінездің алуан түрлі болуы ағзадағы сұйықтыққа, яғни өт, сөл, қанның аз көптігін дәлелдеген болатын. Ғалымдардың айтуынша, бірінші қан тобындағылар мақсаткер, көшбасшы болуды сүйетін, оптимист, іскер адамдар екен. Ал шыдамсыздыққа бой алдыратын адамдар қандай типке жатады? Гүлнұрдың таңға көңіл-күйі керемет, жұмысқа қарай аяңдап келеді. Бүгінгі күнге құрған жоспары да көңілден шығады. Кенеттен бұл аруға не болды дерсіз? Негізінен шыдамсыздық адам бойындағы туа бітетін қасиет. Кішкентайында сабырлы жандардың көп екенін де жасыра алмаймыз. Күнделікті кебең тірліктен шаршаған адам сабырсыздыққа бой алдырады дейді мамандар. Таңғы ас ішіп жаттығу жасау қара кешке дейін сергек, әрі көңілді жүруге септігін тигізеді. Ал көңілді адамның болмашы дүниелерге мазасыздан басы анық. Содан соң қиялыңызға бір сәт ерік беріп, армандау да жүйкеңіздің қалыпқа түсуіне зор ықпал етеді. Бастысы сабыр түбі сары алтын екенін ұмытпағайсыз. Біздің арнамызға қосылған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дейміз. Тұрақты көрермендеріміз үшін қызғылықты бейнесюжеттерді паш етуге шаршамайтын біздің түсірілім тобымыз бұл жолы қыздар сәннен шықпайтын шешілмелі жағалар туралы айтатын боламыз. Қазірде өте сәнді саналатын шешілмелі жаға әрбір сәнқой қызда болу керек. Оны қандай киіммен киемін, менің стиліме келе ме сынды сұрақтарға жауап берейік. Иә, мұндай аксессуарларды жағасы биік жемпірлермен, көйлектермен, жейделермен тауға болады. Бұл сіздің көркіңізге ерекшелік береді. Соңғы кезде үлкен танымалдыққа ие болған, қазірде өте сәнді саналатын шешілмелі жаға әр сәнқой қызда болу керек. Ол қандай киіммен жарасады? Ол менің стиліме үйлесе ме сынды сұрақтарға жауап берейік. Бұндай аксессуарды жағасы биік жемпірмен, көйлек, жейделермен киюге болады. Бұл бейнеңізге ерекшелік қосады. Кеңседе жұмыс істейтін аруларға шешілмелі жаға көпшіліктің арасынан бөлініп көрінудің амалы. Мысалы, оны бір түсті мойынды түгелімен жабатын жағалы жемпірмен киюге болады, немесе түрлі жейделермен ауыстырып кесе болады. Шешілмелі жағалар матадан, не тіпті металдан жасалуы мүмкін. Ол тастармен әшекеленіп, бейнеңіздегі ең сәнді затқа айнала алады. Мұндай жағалар көйлекпен де жақсы үйлеседі. Көйлектің өз жағасы болмай тұрса, оны алды, тым ашық болса да жаға киіп көріңіз. Нәтижесі ерекше, бірақ өте сәнді. Шешілмелі жағаларға қатысты мынадай ереже бар. Жаға мен киіміңіздің түстері бір-біріне кереғар болу керек. Сол жағдайда ғана ол киімнің бөлігі емес, өзіндік ерекше аксессуар болып көрінеді. Әдемілігі мен сәндігіне қоса мұндай жағалар өте әмбебап. Оларды кез келген кезде шешіп, қайта тағуға болады. Мысалға, күнделікті көйлектің үстіне тағып, кешкі салтанатты келбетке қол жеткізесіз. Тастармен, әсіресе үлкен тастармен әшекеленген жағалар өте салтанатты көрінеді. Сондықтан мұндай түрлерін кешкі отырыстарға қалдырыңыз. 2-3 жаға сатып алып, сіз қарапайым сұлу қыздан талғамы нәзік сәнқой аруға айналасыз. Бүгін біздің студиямыздың қонағы жас айтыскер ақын, композитор Жарқынбек Шантаев. Саламатсыз ба, Жарқынбек, біздің студиямызға қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыздар ма, рахмет. Көңіл күйіміз керемет.
Ал енді біздер ең алғашқы сұрағымызды өзіңіздің өмір баяныңыздан бастасақ дейміз. Сол туралы айтып өтсеңіз. Мен өзім Қызылорда облысы, Қазалы ауданы, Бозкөл деген ауылда дүниеге келгенмін. Әкем мен шешемнің кіндігінен өрбіген 5 баланың біреуімін. Қазіргі таңда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің филология факультетінің 4-ші курс студентімін. Осы қысқаша. Өте керемет. Ал осы біздің Батыс Қазақстанға неліктен келдіңіз? Осы Орал қаласын қалай таңдадыңыз? Орал қаласын таңдағанда бұл аяқ астынан шешілген шаруа болды. Үйдегі ата-анамның пікірі бойынша осы Орал жаққа барып білім алғанды жөн көрді үйдегілер. Солардың ақылымен, солардың нұсқауымен келдік. Әзірге осында жүрміз. Бәрекелді, рахмет. Өзіңіз жас ақынсыз. Сонымен қатар композитор деп айтсақ та болады. Жаныңызға домбыраны неше жасыңыздан серік еттіңіз? Домбыраны негізі өзімнің әкем 6 жасынан бастап тартқан, теңелген әкем. Сонан кейін әкем домбыра тартып отқанда негізі 6 жасымда, мен де кішкентай кезімде сол әкем домбыра тартып отқанда құлағын істеп ойнап отыратын қасында. Енді онан кейін домбыраны шертіп жүрдік, толықтай үйренгенім осында Оралға студент болып келген шағымда жатақханада жатып үйрендік толықтай. Студент достардан қасымызда тартып домбыраны үйрендік енді. Және ықпалыңыз әкеңіздің ықпалымен болған болып тұр, әкем дұрыс. Қанда бар. Жақсы. Ал осы өнердегі ұстазыңыз кім? Кімді үлгі тұтасыз жалпы? Жалпы айтысқа да шығуым, жалпы домбыранда үйренуім осы Оралға келгеннен басталды. Бұрын ауылда жүргенде де шағын мектепшілік мүшәйраларға қатысып жүрдік, аудандық мүшәйраларға. Онан кейін осы студент атанған жақта дамытуға мүмкіндік болды. Онда ең әуелі осында 2009 жылы болу керек, Бауыржан Қалиолла ағамыз осы Наурыз Шапағат деген облыстық ақындар айтысына қатыстырып, сонан жүлделі үшінші орын алдым. Сонан кейін 2012-де осы Махамбет Өтемісов атындағы ВХМУ-ға келдім. Сонан кейін Жансая Мусин ұстазымыз тәлім берді. Жалпы Оралдағы алдыңғы буын ағаларымыз Елдар Ихсанов, Мұрат Мерланов, Талғат Мұхи бар, Айнабек ағамыз бар, Бейсенғалиев. Естеміз Мұхамбет, Азамат Базарбаев қатар жүрген. Жалпы барлығынан да үлгі аламыз, барлығынан да керек жерлерін аламыз. Жалпы шығармашылық байланыста боламыз бір-бірімізбен. Сол алдыңғы толқын ағаларымыздың, апаларымыздың бәрін үлгі тұтам өзіме. Бәрекелді. Зарқынбек, осы уақытқа дейін қандай айтыстарға қайтыстың? Және жүлделі орындарыңыз болса айтып берсеңіз. Ең әуелі сол жа облыстық Наурыз Шапағат деген айтыстан бастадық. Сонда үшінші орын алдым жүлделі. Сонан кейін түрлі облыстық, аудандық айтыстарға қатысып жүрдік. Ең алғаш осы 2014 жылы сияқты Арман жылым ақжайық деген республикалық ақындар айтысы өтті. Сонда айтысқа шықтым. Онда жүлдегер атандық, жеңіске жеткен жоқпын. Алғашқы республикалық айтысым. Онан кейін облыстық студенттер айтысы өтті осы ақжайықта алғаш рет. Сонда бас жүлдеге ие болдым. Осы кеше хандықтың 550 жылдығында Бөкей ордасында өткен республикалық айтыста да қатысып, сонда Бауыржан Қалиолла ағамыздың мұрындық болуымен Оралдағы 6 ақынға, айтыскер ақынға стипендия тағайындады облыс әкімінің. Сол стипендияның иегерінің біреуі болдық. Сол жетістіктер қысқаша әзірге. Жақсы. Жаңа сіз біз жас ақын деп айтып жатырмыз, композитор деп айтып жатырмыз. Енді өзіңіздің шығармашылығыңыздан біздің осы көрермендерімізге, біздің студиямызда бір әніңізді шырқасақ деп. Енді жақында осы бір 2-3 күннің турасында Сағынса жүрек деген бір әнім бар еді. Соны маңғыстаулық Әзімхан есімді бауырымыз эстрада бағытында жарыққа шығарды. Сол әнімді орындап берейін енді. Сіздер қонаққа де болсын. Басқа сұлудан дәмем де жоқ, бар деуге жаным дәлел де жоқ. Күміс күлкіңіз алтыннан құнды, сендей сүйкімді әлемде жоқ. Күміс күлкіңіз алтыннан құнды, сендей сүйкімді әлемде жоқ.
сағынса жүрек жабыға деген жақындамасын жаныңа бөтен әлемде көп ой ғашықтар мына бірақ дәл мендей бірақ дәл мендей сағына мекен жақынсың қатты жаныма көкем жақындамасын жаныңа бөтен әлемде көп ой ғашықтар мына бірақ дәл мендей бірақ дәл мендей сағына мекен сағына тұрып сағынба дедің жүрек тұстағы қабырғам менің ай боп жүрсің ау күнге кездеспей ақ сезімімді қабылда менің ай боп жүрсің ау күнге кездеспей ақ сезімімді қабылда менің сағынса жүрек жабыға деген жақындамасын жаныңа бөтен әлемде көп ой ғашықтар мына бірақ дәл мендей бірақ дәл мендей сағына мекен жақынсың қатты жаныма көкем жақындамасын жаныңа бөтен әлемде көп ой ғашықтар мына бірақ дәл мендей бірақ дәл мендей сағына мекен осы сағынса жүрек деген әнім өте керемет наурызбек солай емес пе иә керемет көп-көп рахмет жақынбек біздің студиямызға келіп ән шырқап біздің өзіңіздің сырыңызбен бөліскеніңізге сіздерді әлі де талай биіктерден көре берейік жалпы сахна төрінен шықпай осылай әндетіп шырқатып жүре беріңіз рахмет көп көп сіздерге мінекей құрметті көрермендер бізге берілген аз ғана уақыт өз мәресіне жетті естеріңізге сала өтейік бүгін қаңтар айының 26-шы жұлдызы күн сейсенбі ендеше жұмыс аптасының сейсенбі күні сіздерге жағымды әсер сыйласын деген ізгі ниетпен біз сіздермен қоштасамыз амандықта жүздескенше ағайын. ТДК 42 арнасы әрдайымда қосулы болсын. Жүрегімді жылатпа жаным, мені мейлі сағынба сағын. Арман болған түндердің, бірге жүрген күндердің Аламысың есеңе бәрін Тоғыспады өзіңмен жолың Мені маған көрінбе көрін Тауысың да төзімді, көтіп жүрмін өзіңді Жүрегімнің осынып төрін Жаным өзбеймісің, өзбеймісің Үміттен әзік күлімді Сезбейсің сен менің сүйетінімді Жаным өзбеймісің, өзбеймісің Үміттен әзік күлімді Сенбейсің, сезбейсің Сен менің сүйетінімді Сен
жаным, әзімізің, өзбеймізің.